Баршаңызға сәлем. Кейбір тұрмыстық заттар бізге ұзақ мерзім қызмет көрсететін секілді, және оларды жөндеуге болмайтын жағдайда ғана және сынғанда ауыстырамыз. Олардың жарамдылық мерзімі шынымен де шектеулі емес, немесе жоқ деп сенгіміз келеді. Алайда бәрінің де шегі бар. Біздің бүгінгі тізімімізде көптеген адамдар қате түсінетін және жиі өзгертілуі керек заттар бар. Тіпті тәжірибелі жүгірушілер де сүйікті кроссовкаларының жарамдылық мерзімін білмеуі мүмкін. Спорттық аяқ киімді әр 400 км сайын ауыстырып отыруы керек. Әйтпесе, байламдар мен буындардағы соққы жүктемесін төмендететін аяқ киімнің жастық жүйесі тозады. Бұл дегеніміз, аяқтың зақымдану қаупі артады. Алайда, басқа спорт түрлеріне арналған аяқ киімді шамамен 6 ай тұрақты қолданғаннан кейін өзгерту қажет. Бұл мата немесе пластик болсын, ешқандай айырмашылығы жоқ. Перде үнемі жуылып тұруы керек. Өйткені оған ылғал ғана емес, сабын қалдықтары мен терінің бөлшектері де үнемі жиналады. Өкінішке орай, көгеру ерте ме, кеш пе, тіпті судан қорғалатын маталарға тамыр жаяды. Сондықтан, 1 жыл қолданғаннан кейін пердеден арылуға қымсынбаңыз. Уақыт өте келе, олардың ультракүлгін сәулесінен қорғаныс қабілеті төмендейді. Шындығында, күн сәулелері линзаларға теріс әсер етеді, және бірте-бірте олар ультракүлгін сәулелерін жібере бастайды. Сонымен қатар, күннен қорғайтын көзілдірік тез тозады және микросызаттар пайда болады. Сарапшылар аксессуарды 2 жылда 1 рет ауыстыруды ұсынады. Тарақты сәндеу құралдарынан және шаштың қалдықтарынан мұқият тазалау қажет. Сонымен қатар, кем дегенде аптасына 1 рет оны үнемі жуу керек. Тарақты қаншалықты тазартсаңыз да, оған микробтар мен бактериялар біртіндеп ұялай бастайды. Осылайша, ағаш тарақтарды 3 айда 1 рет өзгерту керек. Уақыт өте келе, тістерде жарықтар пайда болады. Тарақтардың басқа түрлерін жылына 1 рет өзгерту керек. Себебі, олар қайызғақты және басқа да шаш қиындықтарын тудыруы мүмкін. Бұл нәрсе өте ыңғайлы, берік және ұзаққа шыдайтындай көрінеді. Алайда, мұнда да қауіп бар. Пластикалық ыдыстар біртіндеп қоршаған ортаға улы заттарды шығара бастайды екен. Әсіресе, сіз оларды қысқа толқынды пеште тағамды жылыту үшін қолдансаңыз. Контейнерде жарықтар пайда болғаннан немесе түсі өзгергеннен кейін, оны тез арада қоқыс жәшігіне жіберіңіз. Мамандар пластиктен жасалған ыдыстарды жылына кем дегенде 1 рет ауыстыруды ұсынады. Кез келген жастықтың жарамдылық мерзімі 3 жыл. Шындығында, біраз уақыт қолданғаннан кейін шаң кенелері осы затқа қонады және оны пайдалану қауіпті болады. Себебі, тері аурулары пайда болуы мүмкін. Сонымен қатар, жастықты ұзақ уақыт пайдалану оны деформациялайды. Демек, мойын ыңғайсыз жатып, ауыра бастайды. Айтпақшы, егер біз жатын бөлме туралы айтатын болсақ, ондағы көрпені бірнеше ондаған жылдар бойы қолдануға болмайды. Оны 7 жылда 1 рет ауыстырған жөн. Өйткені шаң кенелері оған үйір болады. Уақыт өте келе, бөлгіш тақтайлардың бетінің тұтастығы бұзылады. Пышақпен кесілу, температура мен ылғалдылықтың өзгеруіне байланысты ағаштың табиғи жарылу, ал тақта патогендік бактериялардың өсуіне себепші болады. Кейбір сарапшылар табиғи ағаш тақталарын 3 жылда 1 рет ауыстыруды ұсынады. Бірақ бұл жағдайда нақты жағдайға назар аудару керек. Егер ағаш қабыршақтанса, ертерек жарықтар пайда болса, онда дүкенге барудың уақыты келді.
айтпақшы ағаш пательдер, қысқыштар және басқа да пайдалы ас үй заттарын ауыстыруды ұмытпаңыз. Олар бұзылуға одан да сезімтал, өйткені олар ылғалмен және сұйықтықпен жиі жанасады. Егер сіз оларды үнемі пайдаланбайтын болсаңыз да, қаптамасынан алғаннан кейін 2-5 аптадан кейін қоқыс жәшігіне лақтырыңыз. Латекс емізіктері жарылып кетеді. Және сонымен қатар, бұл қарапайым көзге көрінбейтін микросызаттар болуы мүмкін. Және оларда бактериялар өседі. Иммунитеті әлі өте нәзік болатын бала үшін бұл аурудың пайда болуы немесе жағымсыз белгілер үшін жеткілікті болуы мүмкін. Сондықтан бұл жағдайда сақтанған жөн. Қазір көптеген адамдар тіс щеткалары туралы біледі және 3 ай сайын ауыстырып тұруы керек. Неліктен түсінікті? Бактериялар үлкен күшпен көбейеді. Оның жарамдылық мерзімі ашылғаннан кейін 2 аптадан соң аяқталады. Егер ашылмаған болса, оны қобдишада 1 жыл сақтауға болады. Осы уақыттан кейін ол кәдімгі суға айналады және тек психологиялық тұрғыдан көмектесе алады. Оны тексеру өте қарапайым. Егер ол көбіктенбесе, оны қауіпсіз түрде лақтырып тастай аласыз. Құрамында эфир майлары бар парфюмерия мен әтірлерді ашқаннан кейін 2 жыл сақтауға болады. Егер бөтелке тығындалған және ашылмаған болса, сіз хош иісті сөреде ұзақ уақыт сақтай аласыз. Алайда, хош иісті сұйықтық бар ыдысқа ауа кіре бастағаннан кейін бактериялардың ішіне қонып, пайда болу қаупі бар. Бұл тұтынушылық қасиеттерге сөзсіз әсер етеді. Сонымен қатар, иісі жоғалады. Әрине, келесі жылы, яғни 2 жылдан кейін хош иіс суға айналмайды. Бірақ осы уақытқа дейін олардың иісі сатып алынған күндегідей бай әрі күшті болмайды. Ал видео қызықты әрі пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ал жаңа видеоларымызды жіберіп алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз.